Саламатсыздар ма балалар? Отыра қойыңдар. Бүгін қазақ тіл сабағын бастаймыз. Яғни сабағымызды бастамай тұрып, ұйымдастыру кезеңіне мен столдың үстіне әріптер қойып қойдым. Осы әріптерді ала отырып, бір-бірімізге жылулық, ынтымақтастық орнатайық, ортаға шығамыз. Осы сабақта алғыр бол. Сен өте сыпайы бол. Тамаша. Рахман, осы сабақта сен ынталы Толғанай, сен осы сабаққа бейімді бол. Жасұлан, сен осы сабақта қалпына бер. Апай, сіз бүгінгі сабақта озат болыңыз. Жарайсыңдар, отыра қойыңдар. Балалар, үйге қандай тапсырма берілді? Демократия дегеніміз не? Отыра қой. Тақырыпқа келмедік. Құмалас сөйлемдердің өткен болатынбыз. Құмалас сөйлемдердің өткен болатынбыз. Үйге берілген тапсырма бойынша балалар, мен сұрақтар дайындап келдім. Осы сұрақтарды алу арқылы балалар бір-біртіндеп шығып, сұрақтарға жауап береміз. Яғни үй тапсырмасын бақылау мақсатында келе қойыңдар. Бір сұрақтан аламыз. Сөйлем түрлерін екіге бөлінеді, жай сөйлем және құмалас сөйлем. Дұрыс. Кімде сұрақ бар, жауап бер. Құмалас сөйлемдер неше түрге бөлінеді? Құмалас сөйлемдер үшке бөлінеді. Сабақтас құмалас және де аралас құмалас. Құмалас сөйлем құрамындағы жай сөйлемдердің баяндауыштары. Маған демография дегеніміз не деген сұрақ келді. Демография дегеніміз грек тілінен аударғанда демос халық дегенді білдіреді. Белгілі бір халықтың, ұлттың, ұлыстың, топтың санын құрамы мен бөлігін білдіреді. Тамаша. Бүгінгі жаңа сабағымызды бастамас бұрын балалар, жаңа біз ұйымдастыру кезеңінде бір-бір әріп алып шықтық қой ортаға. Сол қолдарындағы парақшаларды алып, біріккен сөз шығарыңдаршы. Ортаға шығыңдар, қандай біріккен сөз шығарыңдар? Отбасы сөз шықты. Балалар, бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы Қазақстандағы отбасы күні. Бүгінгі сабағымыздың негізгі тақырыбын аштық. Балалар, жаңа тақырыпты Опит платформасында өткіземіз. Бізге тапсырма беріліпті. Баланың дамуындағы қай ортаның рөлі басым дейді. Мектеп па немесе отбасына. Яғни екі топқа осы тапсырманы береміз, пікір алмасаңыз, сендерге отбасы деген тақырып беремін, сендерге мектеп деген тақырып беремін. Яғни пікір алмасы, соны ортаға айтамыз. Қай топ дайын? Айта ғой, сендерге қандай тапсырма берілді? Мектеп. Баланың дамуында қай ортаның рөлі маңызды? Менің ойымша мектеп. Себебі мектепте бала өзінің тәрбиесін алады, мұғалімдермен қарым-қатынас жасайды, ата-аналарға қалай сөйлеу керегін біледі, ол жақтағы өзінің ортасындағы адамдармен қалай араласу керегін біледі, адамдарға қалай сөйлеу керегін біледі, этика, эстетиканы біледі, және өзінің мұғалімдермен қалай сөйлесу керегін барлығын біле алады мектеп арқылы. Яғни мектептен бірнеше білімнен бөлек тәлім, тәрбие алуға болады деп есептейміз, иә? Тамаша. Екінші топтан кім жауап береді? Яғни сендерге қандай тапсырма берілді? Бізге баланың дамуында қай ортаның рөлі басым, біз отбасын алған болатынбыз. Дамуында қай ортаның рөлі басым, яғни бізге отбасын алған болатынбыз. Баланың дамуында отбасының рөлі басым. Себебі қазіргі таңда балалар көп жағдайда психологиялық тұрғыдан өздеріне соққы алып жатады. Ал қазіргі таңда отбасының баланың эмоционалды, психологиялық тұрғыда дамуына отбасының рөлі басым. Олардың оған деген беретін тәрбиелері, айтатын сөздерін барлығын отбасы қалыптастырады. Бауырларына қарап, өзінің аға-әпкесіне, ата-анасына қарап, олар өздеріне керекті андай жақсы қасиеттерін сіңіре алады. Жарайсың, яғни қоғамда отбасының рөлі басым деп жауап берді. Балалар, екінші тапсырмаға қарайықшы, яғни бізде тыңдалым берілген. Бұл жерде төмендегі аудио мәтінді тыңдаймыз, мәтіннің мақсаты арқылы негізгі ойды анықтаймыз. Мұқият аудионы тыңдап алайық балалар. Отбасының басты қазығы алтын тіреу екен.
тәуелділігі бала. Бала жасы кәмелетке толмаған, жан-жақты тәрбиені қажет етеді. Болашағынан көп үміт күттіретін жеке тұлға. Ал баланың жеке тұлға болып қалыптасуына ықпал етіп, тәрбие берушілер ата-ана, отбасы, араласатын ортасы, жолдастары, тәрбиешісі, ұстаздары. Жеке баланың бойындағы ар-ұяты, адамгершілігі, басқа адамдармен қарым-қатынасы, мәдениеттілігі отбасыдан алынады. Сондықтан отбасы бала тәрбиесінің ең алғашқы ұшығы. Осы ұжымның әрбір мүшесі өзара сүйіспеншілікпен, береке-бірлікпен, сыйластықпен бала тәрбиесіне араласса, кәмелетке толғаннан кейін саналы, тәрбиелі жеке тұлға қалыптасады. Өркениетті қоғам дамыған сайын бала саны азайып келеді. Бір баласы бар отбасы тәрбиесіндегі ең басты мәселе балалар қарым-қатынасы жоқтығында. Бір баланың тәрбиесі қосымша педагогикалық күш салуды талап етеді. Ата-ананың, ата-әженің жалғыз балаға артықлықта аға, әпке сияқты тәлімгер, іні, қарындас сияқты қамқорлығына алатын бауырды. Аудио мәтінді тыңдадық, толық тыңдадық қой, енді осы мәтіннен жауап береміз. Бала отбасында қандай қасиеттерді алады? Бірінші топқа. Жалғыз баланың отбасында қандай қиыншылықтар болады? Жауапқа дайын. Отбасылардан бір-біріне бармашыл болады, бір-біріне көмектескіш болады, жақсы жанашыр болады, олар дұрыс. Балалар тақтадан мұқият қараймыз. Бізге сұрақ берілген. Мәтін мазмұнына сай мақал-мәтелдерді тауып, олардың мәнін түсіндіріңдер дейді. Кім ортаға шығады? Толғанай шыға қойып. Өлең төсегім кім жауап береді? Бірінші мақалды оқимыз. Көш жүре түзеледі. Көш жүре түзеледі дейді. Қалай түсінеміз? Демек бұл осы балалар туа сала есі болып туылмайды. Олар жүре келе, көре келе, ата-анасынан тәрбие алу арқылы, мектептерден, не болмаса өзінің достарынан, бауырларынан тәрбие алу арқылы сол тәрбие түзеледі. Тамаша. Өз үйім өлең төсегім. Өз үйім өлең төсегім. Бұл жерде адамның әрқайсының өзінің үйі өзіне ыстық, басқа бөтеніне туысқандар үйіне қарағанда өзінің үйі өзіне ыстық. Ол жерде қалағанын істейсің, ешкімнен сұрамайсың деген секілді. Тамаша. Енді балалар осы сендердің жауап берген жауаптарының дұрыс-бұрыстығын тексеріп көрейік. Балалар, бізге мына жерде мақал-мәтелдер берілген. Екі топта отырамыз. Сәйкестендіреміз. Берілген мақал-мәтелді әрқайсының өзінің орнына сәйкестендіріп қоямыз. Отбасы сәні сыйластық дейді. Бұны достық сәні қимастық деп сәйкестендірсек болады. Кәні қойып көрейік. Отыра қой. Екінші сұрша, кені ойындана. Інісі бардың Інісі бардың қымысы бар. ағасы бардың қағасы бар. Берілген мақал-мәтелдерді оқып сәйкестендіреміз. Үйдің жылы суығын қыс түскенде білерсің. Кімнің жақын аласын түскенде білерсің. Үйдің жылы суығын қыс түскенде білерсің. Кімнің ба? Кімнің жақын алысын үс түскенде білерсің. Дұрыс па еді? Бірінші дұрыс айтып тұр ма? Дұрыс. Отыра. Ат болатын құлынның бауыры жазып келер. Адам болар баланың маңдайы жазып келер. Дұрыс. Жарайсың, отыра ғой. Оқушылар, сендер сәйкестендіріп, мақал-мәтелдің жалғасын бәрін тауып қойдық, енді дұрыс-бұрыстығын біз экран арқылы көрейік. Сабағымызды қорытындылай келе, сендерге мен формуласы арқылы сұрақтар беремін, осы сұрақтарға жауап береміз. Бұл формуласы менің ойымша Қазақстанда отбасы күні қойылғаны дұрыс болды. Себебі мен оны былай түсіндіремін. Өйткені әр отбасында әрқандай мейрам бар. Олар толығымен атап өтіле ме, өтілмей ме, олар белгісіз. Сол себепті отбасы күні адамдарға шаттық, қуаныш
әкеледі. Меніңше баланың өмірінде отбасы басты рөл алады. Себебі мен оны былай түсіндіремін. Қазіргі таңда отбасы бала үшін өте қымбат. Мен оны мына мысалдармен және фактілермен дәлелдей аламын. Қазіргі таңда балалар отбасылармен көп жағдайда бірге болады. Отбасы күні болғаны дұрыс, себебі мен оны былай түсіндіремін. Оларда көп нәрсе бір-бірлерімен отыруға отыратын себеп таппайды. Сол үшін отбасы күні болғаны дұрыс. Менің ойымша отбасының орны Үйге тапсырмаламыз. Яғни отбасы деген тақырыпта шағын эссе жазып келеміз. Сау болыңдар балалар.